15 сабақ ресей рублі. Біз валюталармен операциялар жасап үйреніп жатырмыз, е балалар. Енді бүгін өткен сабақта евро мен долларды өтсек, бүгін рубльді өтеміз. Рубль ол көрші ресей мемлекетінің валютасының аты. Оның белгілеуі былай, осылай белгіленеді. Так, бір рубльді әдеттегідей 100 копейка бар. Бізде бір теңгеде 100 тиын бар ғой, сол сияқты бір рубльда 100 копейка бар. Қағаз ақша ақшалары ол 5-тік, 10-тік, 50-тік, 200, 500, 1000, 2000, 5000-тік рубльдері бар. Олар қағаз ақша. Ал монеталары 1, 2, 5, 10-тік рубль бар, және 1, 5, 10, 50 копейка бар. Монета түрінде келеді бұлар. Бірінші есеп. Қазақстаннан Ресейге келген туристер кәдесилер сатып алмақшы болды. Кәдесі сатып алуға қажетті соманы рубльмен және монетпен төлеуге көмектес. На 3 кәдесі 4360 рубль, 645 рубль, 500 рубль, 550 рубль тұрады екен. Мына жерде сендердің кітаптарында тек қана 360 болуы мүмкін. Сондықтан 360 қана болса, егер кітаптарында 360 рубльді жасайсыңдар. Менің кітапта 4360 рубль тұр екен. 4360 рубльге ұсақтадым. Оны қалай ұсақтаймыз? 4360 рубльді 2000 рубльден 2 дана, оған қосамыз 200 рубльді, оған қосамыз 100 рубльді, уже 4300 рубль болды. Енді 60 рубльді 10 рубльдан 6 дана алсақ жетеді. Сонда 4360 рубль шығады. Келесі 345 рубльді 200 рубльдан 1 еу, 100 рубльдан 1 дана, 10 рубльдан 3 дана, 5 рубльдан 3 дана жасасақ 345 рубль шығады. 200-ге 100 қосамыз 300, оған 30-ді қосамыз 330, оған 15-ді қосамыз 345 рубль шықты. Келесі 500 рубльді, 550 рубльді, 500 рубльдан 1 еу, 10 рубльдан 4 еу, 540 болды е, енді 5 рубльдан 2 алса 500 рубль болады. Екінші есеп, есепте кері амалды қолданып бір-біріңді тексер. Бұл жерде 6 амал берілген, 6 есеп, соны орындайсыңдар. Қосу болса азайтумен тексересіңдер, азайту болса қосумен тексересіңдер. Мына жерде біріншісін орындадым, 3809-ға 297800-ді қостық. Қосқан кезде ең бірінші неге мән береміз? Бірліктің астына бірліктің жазылуын, ондықтың астына ондықтың жазылуын, жүздіктің астына жүздіктің жазылуын, мыңдықтың астына мыңдықтың жазылуын мән береміз. Енді қосуды орындаймыз. 9-ға 8-ді қоссақ 17, 1 ойда болады. 0-ге 0-ді қоссақ 1. Ойдағымен 1-ді жазамыз, 8-ге 0-ді қоссақ 8, 3-ке 7-ді қоссақ 10, 0-ді 1 ойда, 9 ойдағымен 10, 1 ойда, 2-ге ойдағы 1-ді қоссамыз 3 шығады. 300817 шықты. Енді тексеру үшін 3817-тен мына 2 санның біреуін азайтамыз. Сол кезде келесі сан шығу керек. Мен 3809-ды азайттым. Сол кезде 17-тен 9-ды аламыз. 7-тен 9-ды алынбайды, 1-дің бірін аламыз, сол кезде 17 болады, 17-тен 9 алсақ 8, 1 кетіп қалды, 0, 0-ден 6 алсақ 0, 8-ден 8 алсақ 0, 0-ден 3 алынбайды, 30-дан 1-ді аламыз, 10, 10-дан 3-ді аламыз, 7, 29 қалды, сонда 297008 шықты. Осылай барлығын тексеріңдер. Үшінші есеп, амалдарды орында. 8 тәулік 2 сағаттан азайтамыз 7 тәулік 9 сағатты. 8 тәуліктен 7 тәулік алынады, 1 тәулік қалады, ал 2 сағаттан 9 сағат алына ма? Алынбайды. Сондықтан біз 8 тәуліктің 1 тәулігін сағат қылдырып жүреміз. 1 тәулікте біз білеміз 24 сағат бар. 24 сағатты 2 сағат қалсамыз 26 сағат шықты. Сонда 7 тәулік 26 сағат болды. Енді одан 7 тәулік 9 сағатты азайта аламыз. 7 тәуліктен 7 тәулікті алсақ 0, ал 26 сағаттан 9 сағатты алсақ 17 сағат қалады. Сонда жауабы 17 сағат. Келесі 12 жыл 8 ай, қосу 4 ай. Қосамыз ай мен айды, жыл мен жылды. Мына жерде 4 ай ғана, сондықтан 12 жылды жазамыз. 8 айға 4 айды қоссақ 12 ай. Ал біз білеміз 12 ай ол 1 жылды береді. Сондықтан 12 жылға 1 жылды қосып, жыл қылдырып жазамыз. Сонда 13 жылға тең. Келесі 9 сағат 10 минуттан азайтамыз 3 сағат 40 минутты. Әдеттегідей 9-дан 3 сағатты аламыз, алынады, ал 10 минуттан 40 минут алына ма? Алынбайды. Сондықтан мына жерде 1 сағатты минут қылдырып жібереміз. 1 сағатта 60 минут бар. Сонда 60 минутқа 10 минут қосылып 70 минут болады. Ал 9 сағатты 1 сағатты кетті 8 сағат қалады. 8 сағат 70 минуттан азайтамыз 1 сағат 40 минутты. Қалады 5 сағат 30 минут. Келесі 7 тәулік 8 сағатқа қосамыз 2 тәулік 20 сағатты.
тәулікке тәулікті, сағатқа сағат 90 мысымда 9 тәулік 28 сағат болады. Ал 28 сағаттың ішінде біз білеміз бір тәулік жатқанын. Себебі бір тәулік 24 сағатқа тең. Сонда 24 сағатның ішіндегі бір тәулік қылдырып, 9 тәулікке қосамыз, сонда ол 10 тәулік болады. 28-ден 24-ті алсақ, 4 сағат қалады. Келесі 10 сағат 45 минутқа қосамыз 12 сағат 38 минутты. Сағатқа сағатқа минутты қосамыз. Ол кезде 22 сағат 83 минут болды. 83 минуттың ішінде 60 минут бар, иә, 60 минут ол бізге 1 сағатты береді. Сонда оны 1 сағат қылдырып жібереміз 60 минутты. 22-ке қосып 23 сағат қылдырамыз. Ал 83-тен 60 минутты алсақ, ол 23 минут қалады. Келесі 5 апта 2 күннен азайтамыз 4 апта 6 күнді. 5 аптадан 4 апта алынады, бірақ 2 күннен 6 күн алынбайды. Сондықтан 5 аптаның 1 күнін, 1 аптасын 1 күнге айналдырып жіберем, сонда 7 күн болады. 7 күнге 2 күн тоғыссақ, 9 күн болады. Ал 5 аптаның 1 аптасы кетті, 4 апта қалды. 4 аптадан 4 аптаны алсақ 0, 9 күннен 6 күн алсақ 3 күн. 4-ші ай есеп бір-бірімен берілген бағаларды қарап көр. Тұрмыстық техника сатып алуға Ресейдің бір отбасының бюджетінен 50 мың рубль бөлінді. Бұл ақшаға қандай тұрмыстық техникалар сатып алуға болады? Әр түрлі нұсқасын қарастыр. Төлемді қағаз ақшамен төлеуге көмектес. Бұл жерде тұрмыстық техникалардың әр түрі бейнеленгені, кір жуатын машина, қысқа толқынды пеш, ыдыс жуатын, тамақ пісіретін газ плита, ыдыс жуатын машина, үтік және тоңазытқыш. Осылардан қайсыны аламыз біз 50 мың рубльге? Бірінші нұсқа жасап қойдым, мен 45 мың рубльмен 4 мың рубльді қосып 49 мың рубль шықты. Яғни біздің 50 мың рубліміз жетеді. Бұған не алсақ болады? 45 мың рубльға тоңазытқыш және 4 мың рубльға қысқа толқынды пеш алсақ болады. Және мен 49 мың рубльді қалай төлей аламын? Қандай ақшалардың көмегімен төлей аламын? Бұл кезде мен 5 мың рубльдан 9-тан алдым. Сонда ол 45 мың рубль болады. Оған қостым 2 мың рубльден 2 дана. Сол кезде олар 4 мың рубль болады. 45 мыңға 4 мың тоғызса 49 мың шықты. Және басқа да нұсқалар қарастырдым. Мысалы ыдыс жуатын машина мен плита, газ плита бар ғой, или анау электроплита ма. Сондай алсақ ол да 49 мыңға шығады екен. Ол 29 мың, 28 мың рубль тұрады ыдыс жуатын машина. Ал плита 21 мың рубль тұрады. 49 мың рубльді тура жаңағындай төлесек болады. Немесе 1000 рубльдікті пайдаланып, 500 рубльді пайдаланып төлесек болады. Келесі 32 мың рубль плюс 6 мың рубль плюс 4 мың рубль плюс 3 мың рубль. Тең 45 мың рубль шығатын тұрмыстық техникалар алуға болады екен. Оған кір жуғыш машина, шаң сорғыш, пеш, және қысқа толқынды пеш және үтік алса 45 мың рубль шығады екен. 45 мың рубльді сендер қалай жазсаңдар болады, қандай банкноттардың көмегімен жазсаңдар болады, өздерің жазыңдар. Немесе басқа да мысалдар құрастырыңдар. Сен қандай 50 мың рубльға қандай тұрмыстық техника алар едің, басқа тәсілін де жазыңдар. 4-ші ә суреттер бойынша есеп құрастыр. Яғни жаңағы тұрмыстық техникалар туралы суреттерге қарап өздерің есептер құрастырасыңдар. Мысалға мен мынандай есеп құрастырайын. Жас отбасы, үтік, шаң сорғыш және кір жуатын машина сатып алды. Қанша ақша төледі? Қанша рубль төледі? Соны шығарыңдар. Яғни үтік бізде 3000 рубль тұрады. 3000 рубль. Оған қосамын шаң сорғыш, ол 6000 рубль тұрады. Оған қосамын кір жуатын машине, ол 32000 тұрады. 32000 рубль тұрады. Қанша ақша төледі? Тең 9000, 32 9 болса 41000. 41000 рубль төлепті. Енді осы 41000 рубльді қандай банкноттардан көмегімен жазсақ болады? 41000 рубль. Так, 5000-дықтардан 6 алдық дейік. 6 көбейту 5000-дық рубль. Келесі қосу бізде 30000 шықты. Одан кейін 2000 рубльдіктен 5 еу алдық. 2000 рубль. 2000 рубльдіктен 5 еу алдық. Так, 2000 рубльдіктен. Және қанша болды бізде? Мынау 10 болды. Анау 30 болды. 40 болды уже. 40 болды. Енді 1 рубль жетпейді. 1 рубль ол кәдімгідей 1000 рубльді. Кәдімгідей 1 рубльдік банкнот алсақ болады, немесе монетамен алсақ болады.
Да, 41 мың рубль шығады. Бесінші есеп, периметрі 420 мм, 64 сантиметр, 460 мм тең, тік төрт бұрыштың ені мен ұзындығын мүмкін болатын нұсқаларын сантиметрмен жаз дейді. Жалпы периметр деген не еді балалар? Периметр деген ол 4 қабырғаның тік төрт бұрыштың, қосындысы. Біз де білеміз, қарама қарсы қабырғалары тең. Мысалы, ұзындығы А болса, мынауда А. Ені Б болса, мына жақтағы ені де Б. Сонда барлығын қосу деген, екеуін қосып, екі көбейте салған дұрыс. Мен мысалға, мына жерден А қабырғасын, Б қабырғасы белгілі болса, А қабырғасын қалай табу керек, сол формуланы қорытып шығарып қойдым. Оны қалай таптық? Мен жақшаны аштым. Жақшаны ашқан кезде 2А қосу 2Б болды. Енді 2А-ны табу үшін периметрден 2Б-ны алып тастадым. Ал А-ны табу үшін осы азайтуды бөлдім 2-ге. Түсінікті болған шығар, иә? Енді мүмкін болатын мәндері дейді. Осы тік төртбұрыштың қабырғаларының периметрі белгілі кезде 420 мм белгілі. Бізге сантиметрмен жаз дегендіктен қабырғаларына мен 420 мм-ді сразу сантиметрге ауыстырып қойдым. 42 сантиметр болды ол. Енді мүмкін болатын нұсқалардың барлығын жазып шықтым. Мысалға, Б тең 1 сантиметр болса, А тең 20 сантиметр болады. Себебі екеуін қоссақ 21, 1 мен 20-ны. Периметрі сонда 42 болады. Сондықтан Б 1 болған кезде А тең 20 болады. Енді осының ауданы тап депті сендердің кітаптарыңда. Ауданы 1-ге 20-ны көбейтеміз, мына аудан осы формуламен табылады. Сонда 20 сантиметр квадрат болады. Сол сияқты мен бірнеше мүмкін болатын нұсқаларды жазып қойдым. Екінші Б 2 болған кезде А 19 сантиметрға тең. Үшінші Б тең 3 сантиметр болған кезде А тең 18 сантиметрге тең. Тиесілі олардың аудандарын да таптым. Осындай 10 нұсқа шықты. Соңғысы Б тең 10 сантиметр болған кезде А тең 11 сантиметр болады. Сол кезде ауданы 110 сантиметр квадрат. Енді сендер қалған 2, 64 сантиметр және 460 миллиметрді өздерің есептеңдер. Бірақ мүмкін болатын барлық нұсқасын тап демеген сендерге. Бір екі нұсқасын тапсаңдар меніңше жетеді. Сондықтан келесі мән беретін 64 сантиметр ол ешқандай айналдырмайсыңдар. Осымен есептей бересіңдер. Ал 460 миллиметрді сантиметрге айналдыруды ұмытпаңдар.